Күн аяқталды. Баршаңызға рахмет. Менің сыныптасым, маған физика, ауа, тас, су. Менің сыныптасым, математика, бөлу, қосу, алу. Мектепке дәптер ала кел. Брат, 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 тұрсай, жүр, орныңа жатсай, брат, орныңа жатсай. Брат, жүрсе, орныңа жатсай, брат. Не? Орныңа жатсай, брат, тұр, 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 жүр. Брат, брат, тұрсай, жүрсе, орныңа барып жатсай, жүр, тұрамын, жүр, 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 жүр. Ей, ұйықтамасаң, орныңа барып жатсай. Жатпайсың ба орныңа? Бомж, үйге келіп ала беретін несі? Жақын достарым. Сендер ме музыка қосып жатқан? Не болды, дауыс қатты шығып кетті ма? Жоқ, жай шығып жатыр дауысы. Музыка ұнап қалып еді ғой, дауысын шығарасыздар ма? Билейік деп едік бала шағамызбен. Бәріміз билейік деп едік қой. Көрші, тұз бере тұршы. Е, магазинде жоқ қой, біздің үйден аласыңдар, ә? Мына. Соңғы тұзымыз осы біздің. Сәбіз болса екен. Бір екі картошка, жайма қамыр, еті, жуасымен күшті болып кетер. Бірден бешбармақ сұрай салсайшы, оны созып, үзіп үзбей. Көрші? Көрші, үйдесің ба? Жо, жұмыста отырмын. Жұмыста, офисте отырмын. Да? Галстукпен отырмын, ақ көйлекпен. Сосын бір нәрсе сұрайын деп едім ғой. Сұрашы. Вахтаға қашан кетесің? Ертең кетемін вахтаға. Әйелімді алып кетемін. Иә ма? Е, оны сұрайын деп отқан жоқпын. Қойшы бол. Е, тоқсан көрші, айбей. А, қолың қысылып қалды ма көрші? Ренжімеші көрші? Аха. Айбей. Қолың қысылып қалды ма? Қысылып қалды ма? Ерте үйленген досым. Қалайсыз, жезде? Е, жезде өзі, жезде, е. Жақсы, өздерің қалайсыңдар? Жап салды ғой. Кімді айтса, біздің Айка бар ғой. Соған Мақсат жабысып келді. Гауһар келді ма, Гауһар? Гауһар келді ғой, одан одан бұрын көрші бәріміз келді. Сені сұрап алды, осының бәрі. Медет қайда, Медет қайда? Контурға бара алмаймын деймін бүгін мен. Соңғы тиыным қалды, қазір памперс салуым керек ана балаға. Иә, давай. Айжан, мынау жылап кетті, мына қара жерші. Ертең кешке 8-де футбол есі жүр. Жүрсек біз чисто балалар ол. Ертең ана Ақтөбеден Бажан келетін тұғын ғой. Көкпарға барам дедім ма, мал базарға барам дедім ма, в общем, сонымен жүріп. Мен сөйтіп таныстырайын, 78 жыл кәдімгі. А, Кішкене бетіне сүй жүрейік. Ей, тфай, тфай, жаман жаным вообще. Если балам, беріңдер, алып кетейік. Е, беріңдер, алып кетейік құрсын. Или алып кете салайық шынымен. А, жоқ, сіз серьезно айтып тұрсыз екенсіз балам. Кореядан келген сол ақ еді, мына фанаттарым мен осылайынан жақсы көреді деп ойламадым. Мен де сіздерді жақсы көремін. Қызықтар. Мә, жігіттер нәски киіп кеткен. Мок, сен киіп алыпсың ғой нәскиіңді. Қойшы, бір нәскиге жыламашы. Е, мен жылап тұрған жоқпын, брат. Гигиена деген нәрсе болады ғой жалпы адамда. Не екенін білесің ба гигиена сен? Білем. Не ол? Орысша сөз ғой. Сонымен. Ой, қойшы. Жігіттер, бүгін собрание жасап, бір тамақ ішсек нормально. Ой, ой. Тірлігі көп. Бекон жей салайық та? Бекон жей саламыз ба? Бекон бар, сондай жей Е, давай да, бекон жей салайық. Жей салайық, мә, жынды. Ә, жігіттер, хотя бы арттарын жинап жүрсеңдерші. Кім ұтылады, сол ыдыс жуады. Жігітше. Я, жігітше. Жігітше ғой, ә? Жігітше. Ай, су, ли, фа. Су, ли, фа. А че мен? Мен кеше ғана жоқпын өзі. Бар, брат, ұтылдың. Брат, мен кеше ғана. Келді, өйстесің.